Бүгін Алматыдағы ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара академиясы 5-1 әскери азаматын ақтық сапарға шығарып салды. Полковник Андрей Кабдинов қаладағы контртеррористік операция кезінде оққа ұшқан. Ал капитан Жандос Шағалбаев, курсанттар Шайық Әділхан мен Дәурен Жұпарбеков және Мейірхан Бітім академияға жасалған шабуыл кезінде қаза тапқан. Бейбіт күнде оққа ұшқан марқұмдардың ең кішісі небәрі 19 жаста. Сарбаздарды ақтық сапарға шығарып салу орнына 5-1 әскеридің табытына келген сәтте бота қаным деп ұлының сүйегіне жүгірген аналарды әскерилер тоқтата алмады. Баласының табытын құшақтай жылаған ана мен бауырының өлі денесінің қасында солқылдап жылаған ағасын батырым деп жылай-жылай дауысы қарлыққан әкені ешкім жұбата алмады. Мега жасалған шабуыл кезінде өткізу бақылау пунктінде атыс болған. Сол кезде оққа ұшқан курсант Дәулет Жұпарбеков 90 айында ғана 20 жасқа толған екен. Өзі бала күннен армандаған оқуына түсіп, сол оқыған оқу орнын ланкестерден қорғау кезінде қаза тапты. Арман сол военный форму киіп офицер болам деп сол өзі негізі мектеп кезінен сол форма киемін деп жүрген. Академияға жасалған шабуыл кезінде қаза тапқан курсант Жайық Әділхан да небәрі 21 жасқа жақында ғана толған екен. Жануар күні бізді құттықтап үйге келгенде сол көрсетіп бізге медаль алдым мен деп. Сол соңғы көрген. Соңғы көргеніміз сол болды. Сонда керемет ақылды, сегіз қырлы, бір сырлы жігіт болатын. Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарасты шекара академиясының тағы бір курсанты шабуыл кезінде қаза тапқан Бітім Мейірхан 20-ға да толмапты. Үш курсанттан өзге бүгін әріптестер мен жақындары академияның мемлекеттік сатып алу бөлімінің аға офицері капитан Жандос Шағалбаев пен материалдық техникалық қамтамасыз ету кафедрасының басшысы полковник Андрей Кабдиновты жерледі. Контртеррористік операцияның бастапқы кезеңінде полковник Кабдинов ерлікпен қаза тапты. Шекара академиясының нысандарын қорғау кезінде, соның ішінде өткізу бақылау пунктіне шабуыл жасалғанда атыс болып, қалған әскерилеріміз қайтыс болды. Қазір тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Полковник Кабдиновты жақындары бүгін Алматыдағы зиратқа жерледі. Ал өзге әскерилердің табытын жақындары марқұмдардың туған жері Ақтау, Үржар, Жаркент, Сарағаш қалаларына әкетеді. Ирина Савичанқызы, Ринат Абулхаиров, Информбюро, Алматы.